Сәлем балалар, қазақ тілінің 131 сабағы 2 сынып. Тақырыбы дара және күрделі сан есім. Мәтін мазмұны бойынша сұрақ қоямын және жауап беремін, хабарландыру жазамын. 44-ші жаттығу. Мәтінді түсініп оқы. Алматы облысы Есік қаласынан табылған алтын адам бейнесі дүние жүзін таңғалдырды. Қорғанға сақтың жас көсемі жерленген екен. Оның тәжінен бастап аяқ киімге дейін жылқы, барыс, таутеке, арқар және түрлі құстарды бейнелейтін 4000 алтын әшекей қадалған. Бас киімнің алдыңғы жағына 4 алтын жебе салынған. Мәтін мазмұны бойынша бір-біріңе сұрақ қойыңдар. Мәтіннен сан есімдерді тап, олардың дара күрделі екенін ажырат. Алтын адам бейнесі қай жерден табылған? Бірінші сұрақ. Екінші, оның тәжінен ненің бейнесі және қанша алтын бар екен? Үшінші, бас киімде не бейнеленген? Сан есімдер 4000 қанша күрделі сан есім? Негізгі есептік екі сөз. Себебі негізгі дегеніміз ол түбір сөзден жасалып тұр. Яғни екі сөзден болып күрделі сан есім. 4. Неше дара сан есім негізгі есептік бір сөзден. Мына жерде біз балалар мұражайдың ішінен алтын адамның 5-ші жаттығу. Хабарландыруды оқып, оның дұрыс жазылмаған дәлелде. Хабарландыру. Сәуірдің 21 күні оқушылармен ұлттық мұражайға саяхат жасалады. Мұражайға кіру ақылы. Дәлелдеу барысында төменге сұрақтарды басшылыққа ал. Хабарландыру кімдерге арналған? Хабарландыруда не туралы жазыл? Ендеше балалар, біз хабарландыру дұрыстап жазайық. Хабарландыру. Сәуірдің 21 күні сағат 11:00-де 2-ші сынып оқушыларымен ұлттық мұражайға саяхат жасалады. Билет құны 200 теңге. Мектеп әкімшілігі. Хабарландыру оқушыларға арналған. Хабарландыруда мұражайға саяхат туралы айтылған, нақты жазылмаған, белгісіз күрделі сан есім. Неке балалар, тағы да өздерің ұлттық мұражайдан түрлі қазақтың ұлттық аспаптарын көріп тұрмыз. Ендеше ұлттық мұражай туралы шағын бейне баянды көріп алыңдар. Бұл жақында ғана елордамызда бой көтерген ұлттық мұражайдың этнография залы. Зал күрделі таныстырылымдық міндеттерді іске асыруға және қолөнердің ұлы жетістіктерін көрсетуге мүмкіндік беретін заманауи аудио таспамен жабдалда қазақ халқының шаруашылығы, музыкалық өнері, тұрмыстық және әдет-ғұрыптық мәдениеті, сондай-ақ діни наным сенімдері. Бұл витринада жалпы қазақ халқының аңшылығына байланысты заттар қойылған. Соның ішінде қазақтар итпен, бүркітпен аң аулаған. Сіздердің алдарыңызда қақпаның түрлері қойылған. Аңшының белдігі және табан аяқ дейді, яғни бұны қыстың күні аңшының аяғы қарға батпасын деп аяғына байлап алады. Сондай-ақ бұл жерде этнография залының экспозициясы қазіргі уақытқа дейін сақталған халық құндылықтарының орнықты жүйесі. Мұнда қойылған әрбір экспонат құнды, мыңжылдықтардың нәтижесінде сұрыпталған ұлт мәдениеті келер ұрпаққа өнеге. Оқып шешуін тап. Бірін-бірі қоштаған бір үйден көрдім. 42 дос жаран. Жұмбақтағы сан есімдердің дара күрделі екенін ажырат. Ендеше жұмбақтың шешуі 42 әрі 1 дара сан есім, 42 күрделі сан есім. 48 жаттығу сурет бойынша әңгіме құрастыр. Балалар, суретті барлығымызда қарастырайық. Ең бірінші бірден суреттің жаңағы балалардан бастамау керек. Бұл жерде мәтіннің жаңағы әңгіме құрастырғанда оның басы болады, тақырыбы болады, негізгі ойы болады және соңы болады. Ендеше біз бастағанда алдымен балалар емес, балалардың қай күндері, қай мезгілде неге шыққаны, қандай мақсатпен шыққаны туралы бірінші байқап алайық. Демалыс күні балалар саңырауқұлақ жинауға барды. Айжа мен Алмас жейтін 6 саңырауқұлақ терді. Ал Қанат болса, жеуге жарамсыз 2 саңырауқұлақ жинады. Сөйтіп балалар көңілді болып үйге қайтты. Ендеше сан есімді тауып алайық. Сан есім 6, 2 дара сан есім. Неше деген сұраққа жауап беріп тұр. Негізгі сан есім екен. Және сан есімнің есептік түріне жатады. Балалар, осымен біз сабағымызды аяқтаймыз.